Жастарға бақыт жобасы аясында жас мамандарды мемлекеттік қызметке тарту, оларды жұмысқа орналасуына арналған бағдарламалар бойынша заңгерлік құқықтық көмек көрсету мақсатында кездесу өтті. Жиында жастарға білім мен тәрбиенің барлық деңгейінде жемқорлыққа қарсы дағды моделін қалыптастыру, сыбайластыққа қарсы саясатты іске асыру, заңдық тұрғыда құқықтық сауаттандыруды арттыру, мемлекеттік қызметке жастарды тартудың маңыздылығы, өскелең жас ұрпақтың бойында адалдық, парасаттылық, әділдік, сенім құндылықтарын сіңіруге жас буынның рухани болмысын бекітудегі маңызды құндылықтар айтылды. Сонымен қатар әлеуметтің әлеуетін көтеру жастарды жұмыспен қамту бағытында да бірқатар бағыт-бағдар түсіндірілді. Соңғы өзгерістерге сәйкес мемлекеттік қызметке келуге ниетті жас мамандардың GPA балы 3,33-тен жоғары бал жинағандары конкурстық іріктеусіз тестілеу әңгімелесуден өтпей-ақ ауылдық округтерге төменгі лауазымдарға тағайындала алатындығы да айтылды. Ал президент жанындағы мемлекеттік қызметшілер академиясын бітіргендер Б корпусындағы басшылық қызметтерге баруға болады. Бұл ретте магистр, докторанттардың мүмкіндіктері жоғары. Мемлекеттік қызметте бағалау жүйесі арқылы 2,90 бойы тиімсіз бағалғандарды мемлекеттік қызметте төмен лауазымға төмендету немесе төмен лауазым болмаған жағдайда мемлекет қызметтен шығару бойынша шешім қабылданатын болады алдағы уақытта. Және де мына 4,90 бойы тиімді бағалған мемлекет қызметшілерді мына меритократия қағидасы бойынша жоғары лауазымға тағайындау бойынша ұсыныстарды іске асатын болады.